Мы начали эту экспедицию вместе с учениками Бекинага, легендарного археолога, автора открытия «Золотого человека». Ну, как известно, он сам был золотым человеком по духу. И все его дела были вот организованы, реализованы именно таким образом. Он выезжал в степь, ставил юрту и начинал работать. И с этого начался в том числе и музей, да? То есть мы, следуя пути нашего отца, учителя Бекена Нурмухамбетова, создали этот лагерь и призываем всех, кому не безразлична история, культура, традиции нашего народа, присоединиться, так сказать, копнуть лопатой курган, в котором, возможно, еще что-то новое и найдем. Как видите, здесь прекрасная природа, все красиво. Романтика полевой жизни, ну и, естественно, вклад в науку. Приезжайте, будем рады. Мы узнаем, сколько вам дает, хазбажим старый жалгасын тауып жатыр. Жабындысын толығыменен тазартып шығару. Әрбір тастың арасы тазартылатын болады. Топырақтан, яғни біз не көралыз ол жетен, біз қорғанның үшіндегі тас жабындысын қалай қаланғандығын көраламыз. Ол бір қатардан құралған ба, әлде екі қатардан құралған ба, оны кейін біз тасты алғаннан кейін көре жатамыз. Қазірді біздің мақсат бүкіл тасты тазалап шығу, одан кейін қорғанның нағыз өзінің аумағын білу. Яғни бұл жерде енді совет үкіметі кезінде мына жерлердің бәрі игерілген ғой. Жер шабындық болған, жаңағы тракторлар соқалармен жүргендіктен кішкене мына біздің оңтүстік және солтүстік бағыты бойынша қорғанымыз кішкене солтүстік кеткен. Шығарғаннан кейін біз әрі қарай қазба жұмыстарының туралы толық мағлұмат беретін боламыз.
Мы находимся на территории кургана, который ведется сектор кургана в рамках мероприятия, которое назвали Weekend Excavation. Это такая акция, волонтерская акция, так скажем, посвящена памяти археолога, казахстанского археолога Бекена Нурмухамбетова. И вот перед вами, вы видите, сейчас копаюсь, снимаем терновой слой для того, чтобы обнажить панцирь этого кургана и показать его конструкцию. Мне сразу понравилась эта инициатива, эта акция, очень такая человеческая. Я хорошо знал Бекена, нашего золотого человека, который нашел. Мудрый был человек, очень уважающий себя, и он умел уважать других людей. Поэтому то, что сегодня проводилось, это очень здорово. Народные археологи, эти молодые детишки, если их правильно воспитать, это будут люди, которые знают историю своего народа, любят ее и будут они поддерживать. Поэтому очень здорово. Нұрмұхамбетов бастап, Есік музейінің қызметкерлері бар, үлкен шаруа жасап жатыр. Бекен Бекмұхамбет атамыздың ізін жалғастырып, жұмысын жалғастырып, оқысын еске алып, үлкен шаруа өткізіп жатыр. Екі аптаға жуық уақыт бойы қазба жұмыстар жүргізілмек, мына Есік қорғандарында. Енді Бекен атамыз бүкіл қазақтың атын әлемге танытқан кісі ғой. Жүрегін тазалығымен осындай үлкен әлемдік деңгейдегі құнды жәдігерді тапты алтын адамды. Оның бірде бөлшегіне қиянат тигізбей сақтап қалып, сол үкіметке өткізіп, осында қазақтың мұрасына сонда қамқорлық көрсетті. Кемел Ақышевтардың сол кездерде бірлескен коллективті еңбегі. Осы Бекен атамыздың жасаған жақсылықтары, оның қандай бауырмал болғандығы, қандай жомарт болғандығы қалтасындағы ең соңғы тиынына дейін қасындағы кісілерге таратып беретін ақ көңілділігі, еңбекқорлығы, тарихқа деген сүйіспеншілігі барлығы осында айтылып жатыр. Бұның бәрі жастарға үлгі, біз сияқты жастарға көрсетілетін жол. Сондықтан біз осы Бекен атамыздың жаңағы шарасына, соғысқа арналған шараға қатысуға келіп отырмыз және осы шараға қатысқанымыз үшін қуаныштымыз. Осыны ұйымдастырушыларға көп-көп рахмет айтамын. Нұрмұхамбетов Excavation-ге қош келдіңіздер!